Сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай? Көптен бері видео жазбадым, білем. Күткендеріңізге рахмет, сұрап жазып жатқандарыңызға рахмет. Мен осы баланы күтімімен ешқандай видеода жаза алмай қалдым. Басында ойлайсың, қашан еңбектейді, қашан жүреді, қашан өйтеді, бүйтеді. Ал баланың активность артқан сайын біздің қолымыз тимейді. Өсіп, өзі самостоятельный болып, өзімен өзі қозғалып, өзімен өзі жүріп бастаған сайын қауіпті болады бәрі, жүріс қозғалысының бәрі. Сондықтан міне 1 минут көзден таса қалмай қарап баламды өсіріп жатырмын. Балам 1 жастан асты. Шүкір, жақсы, бәрі өсіп жатырмыз. Бүгін міне енді сіздерге видео жазайын деп ойымда бар, ұмытқан жоқпын. Әрқашан осы таныстарым, туыстарым менен кеңес сұрағанда, бала туралы сұрағанда, барлық медицина жағынан сұраса да, үйдегі жаңағы түнгі ұйқысы нашар, тағы сондай сұрақтар сұраған сайын ойлаймын, осы сіздерге бір шығып видеомен айтайыншы, түсіндірейінші мендегі жағдайды деп. Ең бірінші менің осы жерде беретін ақпаратымның бәрі менің өзімнің тәжірибем, менің көргенім, менің істеп көрген нәрселерім ғана. Менің осы видеоларымды ғана видеодан айтқанымды ғана істеп, врачқа бармай қоюға болмайды. Ең бірінші, әсіресе бала 1 жасқа дейінгі кезде әрқашан егер балаңыз мазасыз болса, түнімен ұйықтамай шықса, немесе бір сізге түсініксіз, бірақ ол жылап тоқтамай жатса, сіз міндетті түрде педиатрға баланы апаруға міндеттісіз. Мен өзім сөйтемін. Мен өзім ешкімнің ютубтан видеосын қарап отырмаймын, сол қайтыпты деп. Өйткені ол, білесіз ғой, әр адам ол жеке индивидуальный, әр адамның өзінің ерекшеліктері бар. Сондықтан айтуға шаршамаймын, тағы да айтамын, қыздар, менің айтатыным, мен сіздермен жай ғана бөлісіп жатырмын өзімнің тәжірибеммен. Ал сіздердің міндеттеріңіз, балаларыңыз ауырса, мазасыз болса, көп жылап кетсе, сондай бір ауытқулар байқасаңыз, міндетті түрде балаңызды педиатрға апарыңыз, міндетті түрде дәрігерге көрсетіңіз. Олар білікті, кәдімгі оқуын оқыған мамандар, олар түгел баланы ұстап көру керек, көздерімен көру керек, қолдармен ұстайды, қарайды, сөйтіп сізге диагноз қойып, емін жазып береді. Дұрыс қой, солай істейді, бәрімізге де. Сондықтан қыздар, егер балаңызды бірдемен мазаласа, міндетті түрде алдымен дәрігерге барамыз, солай келсейік. Ал менікі жай ақпарат үшін, егер бір байқап жатсаңыз, сондай менің айтып жатқан кеңестерім көмектесіп жатса сізге, мен онда қуаныштымын әрине. Бірақ ешқашан менің сөздеріме ғана мән беріп, немесе басқа бір сондай видеодан айтатын адамның сөзіне мән беріп, врачқа апармай қою деген болмайды. Енді мен осы балам, қазір ойласам, балам өсіп кетті, көп нәрселерді болмаған сияқты. Соның бәрі менде жаңағы колики бар, баланың ішінің ауырып жылайтыны бар, сосын іштің қататыны бар, желдесетіні бар, небір ұйқысыз түндер, түнімен жүріп таңға қарай ұйықтаған күндерім, қазір соның бәрі болмаған сияқты, Аллаға шүкір. Бір басында өзің босанғаннан кейін өзің кішкене қалпыңа келе алмай, өзіңе восстанавливаться ете алмай жүресің. Одан кейін бір бала 3 айға толғанда бір қуанып қаласың, кішкене өзі жатып, етпетінен жатқызып қойсаң жатып, өзі аунап, сондай басталады. Сондай бір жаңа сатыға өткеніне, баланың көз алдында өсіп жатқанда бір қуанып қаласың. Одан кейін 6 ай келеді, 6 айда отырады, немесе жайлап 4 аяқтап тұрып еңбектеп бастайды. Ол кезде тағы бір қуанасың, балам өсіп келе жатыр деп, жеңілдеу болып келе жатыр деп. Одан кейін тіс шығатыны бар. Енді әркімге әрқалай ғой, әрине неше адам бар, соншама жағдай болады. Солай баланың 9 айынан, сосын 1 жасына келгенде мен солай түсіндім, маған солай білінді. Сол 3 айда бір өзгеріс бар, 6 айда өзгеріс бар, 9 айда бір өзгеріс бар, сосын 1 жасқа толғанда бір өзгеріс болады екен.
жақсы жағынан бала самостоятельно болады әр этапта, бірақ әрине мысалы еңбектеп бастаған кездерінде бұрын қозғалмай жата беретін бала қойған жерінде тұратын, еңбектеп бастаса өте ол да қауіпті, өйткені еңбектеп барып кез келген бұрын ала алмайтын нәрсенің бәрін ала салады. Жүретін бала одан да қауіпті. Жүргенде біріншіден ол құлай береді, сол үшін ол құлаған кезде басы ештеңенің қырына тимейтініне сондай қауіпсіздікті қамтамасыз етумен шаршайсыз. Мен одан да өттім. Одан кейін жаңағы емшектен шығару бар. Оның бәрі кәдімгідей былай қарағанда әйел үшін үлкен еңбек. Әрине, не үшін ана жұмақ ананың аяғының, ананың табанының астында деп айтылған. Осы үшін, осындай еңбек үшін, оны дүниеге әкелудің өзі бір еңбек, одан кейін оны өсіріп қатарға қосу, ол өз алдына еңбек. Енді мен жайлап рет-ретімен қазір жазып қойдым өзіме шпаргалка, не айтатынымды рет-ретімен айтып көрейін. Сіздер осы мен берген ақпарат бойынша егер сұрақтарыңыз болса комментарийға жазыңыздар. Кейін мен сол комментарийлар бойынша қосымша сұрақтарға арналған бір видео түсіріп берермін. Енді бүгін бір сондай уақыт сәті келіп тұр осы видеоны жазудың. Берса, ең бірінші мәселе, енді мен өзімнің есімде қалай сақталды, солай айтып берейін сіздерге. Мен алдыңғы видеоларда айтпаған сияқтымын. Баланы босанған кезде роддомның ішінде УЗИге түсіреді, басын. Сол кезде менің жағдайымда УЗИге түсіргенде УЗИст айтты, сізде жаңағы легкое кислородное голодание, так как кеше босанып тұрған соң, сол күні ме еді? Кеше бір күн бұрын босанып тұрған соң, сізде бала енді не дегенмен туылды, сонша еңбек етті, сонша қысымнан өтті, сондықтан жеңіл сондай кислородное голодание бар деді. Сосын айтты, басқа ешқандай қорқатын нәрсе жоқ. Үйге барған соң баланы күнде шомылдырып, күнде таза ауада серуендесеңіз, бір айдың ішінде осы көрініп тұрған нәрсе кетіп қалады деді маған. Осыны мен құлағыма құйып алдым. Роддомнан шыққан соң үйге айттым ғой, мамам келді деп. Мен мамам қасымда 2 апта болды. Роддомнан шыққан соң үйге келгеннен, әрине роддомнан келген соң шомылғың келеді. Неше күннен бері шомылмай келген соң. Одан кейін баланы да суға салғым келеді. Өзім далаға таза ауа жұтуға шыққым келеді. Сөйтсем, менің мамам жоқ, болмайды. Бар ғой, ата-бабамыз әйелді жаңа босанып келген ыстық ұстаған, жуым. Менің мамамның сол үлкендердің несі бойынша әрең шыдадым. Роддомнан келген соң где-то 3 күннен кейін өзім де шомылдым, баламды да шомылдырдым. Мамам 3 күн сол екеумізді де шомылдырмай отырды. Енді шомылмауға болмайтын еді негізі. Мен Аллаға шүкір қаланың үйінде тұрам, үйде ванным үйімнің ішінде жып-жылы, бәрі дайын. Сондықтан менде ол жағынан проблема жоқ. Мүмкін егер жер үйде тұратын болсаңыз, суықтап қалу мүмкіндігі болса, яғни сондай бір қауіптер болатын болса, онда міндетті түрде, білмеймін, ойластырыңыз оны. Өйткені, мысалы, жер үйде тұрсам, мен білмеймін, жер үйде тұрсам, шомылар ма едім солай. Босанып келген соң, сразу шомылар ма едім, мен білмеймін. Және баламды шомылдырғанда да солай, мысалы, менде бөлменің есігін жауып қоям, әрине, бірақ шомылдыра бердім. Сол УЗИстің айтуы бойынша мен баланы күнде шомылдырдым. Роддомнан бір 4-ші күні дегенде шықтық, туғаннан соң 3 күн жаттық. Ал шомылдырғанда 40-на дейін бір күн үзбей шомылдырдым. 40-нан кейін енді сонша күндік еңбектен кейін бір 7-дей демалдым. Бір күн ара шомылдырып солай. Одан кейін қайтадан түгел күнде шомылдырып бастадым. Мен осы баланы суға үйретем дедім де, бір жағынан шомылдырып, су пайдалы ғой балаға. Жұтары бассейнге апарып жатады, Инстаграмнан неден көрсеңіз, бассейнге апарып үйретіп жаңағы балаға. Үйдегі сіздің шомылдырғаныңыздың өзі де көп көмек балаға. Негізі менің ойымша, кем дегенде 3-6 айға дейін баланы анандай
қоғамдық бассейнге апарудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Бұл менің жеке пікірім. Енді ол жерде ол бассейннің өзінің микрофлорасы болады. Сондықтан мен балам бірден асты. Қазірше ондай бассейнге апаратын ойым жоқ. Алла өмір берсе әлі талай барады. Міне дауысын естіп тұрсыздар ғой. Мамасына видео жазуға көмектесейін деп жатыр. Енді мен сіздерге жаңа УЗИ туралы айтып кеттім ғой. Қазір екінші бөлім баланы 1 айға толған кезде невропатологқа апарады ғой. Сол туралы мен сіздерге қазір бөлек видео жазып жіберемін.